Өткен 2 жылда 19200 пәтер арзан бағамен берілсе, биыл мұндай пәтерлердің саны 15000-нан асады. Аймақтарда 1 шаршы метрі 140000-нан, ал Астана, Алматы, Атырау мен Ақтауда 180000 теңгеден аспайды дейді инвестициялар және даму министрінің орынбасары Роман Скляр. Бүгін Нұр Отан партиясының мәжілістегі фракциясы жанынан құрылған комиссияның отырысында жаз бойы өңірлерді аралап келген депутаттар халықтың сумен, жылумен қамтылуы, арзан баспанаға қол жеткізу секілді мәселелерін жеткізді. Елімізде баспана құрылысы қарқынды болғанымен сұраныс саны кемімеуде. Қазір елімізде баспанаға кезекте тұрғандардың саны 2,5 миллионнан асады. 2017 жылдың жартыжылдығында қазақстандықтар 155 миллиард теңге ипотека алса, оның 117 миллиарды Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы берілген. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің директоры банктің 17 миллиард теңге табыс тапқанын айтты. Осы ретте заңды сауал туындайды. Әлеуметтік аз қамтылған азаматтарға банктің пайыздық мөлшері төмендей ме? Себебі қазір баспана тізімінде 2,5 миллион адам кезекте тұр. Біз бұл мәселені акционермен ақылдасып қарайтын шығармыз. Қазір банк Нұрлы жер бойынша кредиттеуді бастады. Ол үшін 22 миллиард теңге бөлінді. Ол жерде пайыздың мөлшері 5-тен аспайды.